Хей, сәлем, мен сендерге достар, мен бүгін сендерге қайыққа мод көрсететін боламын. Орысын достар, мені ұмытып қалған жоқсыңдар деп ойлаймын. Менің атым Мақсат Кесет. Так, міне достар, осы бізге Мастер ана Майнкрафт керек және Майнкрафтта мен описаниеде қатамын. Тек қана ол Майнкрафт б точка 16 версия керек, 201 версиясы керек оның. Достар, енді оны қалай көрсетеміз достар? Міне, біз мынандайға кіреміз, осындай неге кіреміз. Содан кейін достар, міне осындай әйбат сурет шығады. Да, астыға жүреміз досым, астыға жүресің, адон деген нені басасың, адон шығады. Одан кейін қайыққа мод істейсің. Міне мына жерде жазып тұрады бәрі достарым. Міне достар, міне мод, ана мод қазір рекламаға достар, міне мән бермейміз, шыға береді бәрін де білмеймін. Так достар, міне енді осыған кіреміз, окей басамыз. Тағы осы міне өз Майнкрафтқа достар лайк басыңдар, бұл мод өте күшті болады достар. Да, лайк басыңдар, лайк. Қазір достар, енді бұл модты мен описаниеда қалдырамын білмей үшін, өйткені кейбір описание. Так достар, қазір біткеннен кейін. Так достар, міне импорт обучен, успешный импорт шығады. Міне мынаны басамыз. А достар, тоқтаңыздар, мен скинді ауысырмай қойшы. Так, міне осындай карта, бесплатная карта дейді. Создать новый мир, игру, ну создать игру новый мир. Содан кейін конечно точка істемейді. Да, сосын бесконечный, бесконечный болсын. Достар, бәрі не істеді қоспайсыздар. Всем погода. Сіздер қоспай қойсаңыз да болады. Мен өзім үшін қосып жатырмын бұны. Достар, міне мынаған кіреміз. Міне мой набор. Набор ресурс тұрады. Ой, достар, кешіріңіздер, мен шоттың қазір лагать етіп кетті. Так, қазір істелінеді өзі. Да, достар, қазір мына жерде өзі істелінеді. Міне істелінеді. Осы бірінші мына басамыз. Активовать басамыз. Осы басамыз. Екіншідегі набор параметр, мой набор. Осы да активировать басамыз. Продолжить. Одан кейін кеттік. Достар, бұл мод өте қызық болады. Лайк басыңдар достар. Осы модқа лайк. Так, мына басамыз обязательно. Ой, міне. Так, достар, енді лайк басыңдар. Бұл мод өте әдемі болады деп ойлаймын. Так, видео түсіп жатыр ма? А, түсіп жатыр. Так, достар, сендер мен немен түсіресіздер? Мен осындай аз немен түсіремін, андай мен ағысанға жоқпын достар. Да, сондай мен бұны описаниеда қалдырамын достар, тек описаниеда басып алғыңыз келсе, бұл жерде тек қана алып тастауға болады. Түсірген кезде ойынға оралайық. Так, достар, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, ұнаса подписаться басыңдар. Қаста тұрған колокольчикті басыңдар. Все деген қоямыз. Вот. Содан менің қата видео шығады, содан келеді достар сендерге. Да, достар, міне біз кірдік Майнкрафтқа. Тоқта, достар, тоқтай тұрыңыз, зомби ұстап алайын. Қазір. Так, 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 жолымды не істеп алайыншы, ұстап алып кетіп. Так, так. Мынаған. Міне достар, енді біз қайықты істейміз ғой, конечно, жұмыртқаны істейді. Так, міне достар, так, әртүрлі қайық бар, кімге ұнады? Маған өзіме немесе мына бәрі, мына қарасы ұнап қалды маған. Өзім қарасы мені күлді аяғы достар. Да, басқа жаққа басып көрейік да өзенге. Да, достар, мына модты қалай баспайсыздар? Мынау деген өте әдемі ғой достар. Қараңыздар, отыруға болады. Мынау ұнап қалды маған. Так, достар, мына отыруға болады қазір. Міне отырып көрсетейін. Так, дауысын көрсетейін достар. Міне. Тыңдап отырсыңдар ма? Міне, достар, осындай мод, короче. Достар, енді лайк басыңдар. Қыздар ойнап болса, мынандай нені қосады, конечно. Так, достар, ендеше пока пока. Бұл мод ұнаса, так, достар, бұл мод ұнаса, достар, бұл мод ұнаса, конечно, не істейміз? Лайк басамыз. Негізі, тағы қандай мод шығарайын, айтыңдар, мен шығарамын обязательно. Ендеше біз